ал Гватемаланың жағалау күзеті төрт мың келі кокаин тәркіледі күмәнді зат кариб теңізінің жағасындағы кемеден табылған қылмыскерлер жасырын үлгерді алдын мәлімет бойынша олар есірткіні орталыға америка немесе мексика арқылы ақышқа жібермек болған Гватемала билігі жыл басынан бері барлығы 12 тонудан астам осындай заңсыз тауарды қолды еткені айтылды бұл өткен жылмен салыстырғанда 4 есе тарату әлем ...де колумбия көш бастап тұр бұл елде бұлтырдың өзінде 2600 тоннан астам ақ ұнтақ мамандар бұл кейінгі 23 жылдағы ең жоғарғы көрсеткіш дейді